УЕФА Ұлттар Лигасы ұлттық құрамаларға арналған жаңа турнир. Ол халықаралық футбол күнтізбесіне сәйкес әр 2 жыл сайын ұйымдастырылады. Алғашқы жарыс 2018-19 маусымда өтеді. Турнир мақсаты ұлттық құрамалар деңгейінде футболдың өркендеуі және ресми ойындарының санын көбейту. Ұлттар Лигасына УЕФА-ға кіретін барлық 55 ұлттық ассоциация қатысады. Командалардың рейтингісіне байланысты оларды 4 топқа бөледі. Сонда жарыс деңгейі бірдей құрамалар арасында өтеді. Барлық лигалар 4 немесе 3 командадан тұратын 4 топқа бөлінеді. Топ жеңімпаздары жоғарғы топқа өтсе, нәтижесі нашарлар төменге түседі. Осылайша лигалардың келесі жарысқа арналған құрамасы анықталады. А лигасында ең мықты командалар жиналса, Д лигасында рейтингі төмен ұжымдар болады. Топтық кезеңде командалар бір-бірімен 2018 жылдың 42-гінде, қазанында және қарашасында ойнап шығады. 2019 жылдың маусым айында өтетін финалдық кезеңде А лигасының жеңімпаздары ойнайды. Финалдық кезеңде 2 жартыла финал, 3-ші орын үшін матч және турнир жеңімпазы анықталатын финалдық матч ойналады. УЕФА Ұлттар Лигасы Еуропа футболының шырайын келтіріп, көркейте түседі.